Біздің Краснодар өлкесіндегі ынтақты фармацевтикалық өндіріс сауыты дәрі-дәрмектер нарығында 10 жылдан астам уақыт жұмыс істеді. Өткен жылы біздің кәсіпорынның басшылығы өндірістегі процестерді жетілдіру, жабдықтың жұмысын оңтайландыру туралы шешім қабылдады. Өндірісті дамыту жөніндегі жалпы жиналыста бас инженер ынтақты вакуумдық тасымалдағышты сатып алуды ұсынды. Бұл ынтақтың контейнерден технологиялық жабдықтың бункеріне қашықтан ауысуын қамтамасыз етеді. Осылайша жұмыс процестерінің күрделілігін жеңілдетеді. Сонымен қатар жұмыс бетінің ұнтақпен ластануын болдырмады. Мен кәсіпорында өндірістің жетекші технологы лауазымында 7 жыл жұмыс істеймін, және маған міндет қойылды. Вакуумдық транспортер ұнтағын өлшеп орау учаскесіне іздеумен, және сатып алумен арналысу. Мен бас инженерден қажетті өнімділікті алдын ала анықтап, іздеуді бастадым. Ол маған алдымен жабдық өндірушілеріне хабарласуды ұсынды. Олар кепілдік қызметтерін, сызбаларды, пайдалану нұсқаулықтарын ұсынады. Өндірілген жабдықты орнатуды және орнатуды жүзеге асырады. Мен оның кеңесіне құлақ түрдім. Мен интернетте Италияда фармацевтикалық жабдық шығаратын бір компанияны таңдадым. Сайтқа кіріп, машинаның қажетті параметрлері мен мүмкіндіктерін көрсететін хат жаздым. Мен нақты көлікті көрсетпедім. Олар маған не ұсына алатындығын көргім келді. Бір аптадан кейін мен жауап алдым. Олар мұнда машиналарды шығармады, бірақ олар оны тапсырыс берушінің өтініші бойынша келесі жылдың соңына дейін әзірлеп, шығара алады. Біз үшін бұл өте ұзақ, сондықтан мен жабдық өндірушілерін іздеуді шештім. Интернеттен ұнтақты вакуумды тасымалдауға арналған жабдық шығаратын Қытайдан компания тапты. Мен оларға қоңырау шалып, нақтыладым, олар сағатына 3000 кг өнімділігі бар осында жабдықты жеткізе ала ма? Олар ұқсас көлік бар деп жауап берді. Менеджер менің телефон нөмірімді сұрады және Луис кәсіпорнының инженерінен автоматты жабдықтың мүмкіндіктері туралы сұраған кезде кешке қоңырау шалатынын айтты. Алайда, кешке ол қоңырау шалмады. Мен олармен келесі күні байланысқа шықтым. Менеджер сұранысты дизайн бөліміне жібергенін және жауап болған кезде ол менімен хабарласатынын айтты. Бұл маған бір түрлі болып көрінді. Жауапты қашан күту керек? Жауапты қанша күту керек? Клиентке мүлдем іскерлік көзқарас емес. Мен вакуумдық конвейерді өз бетімше іздеуден бас тартым. Содан кейін мен Мәскеудегі фармацевтика саласына арналған жабдықтар өндірушілер форумында дәрі-дәрмектерді өндіруге арналған жабдықты таңдаумен және жеткізумен айналысатын маманмен танысқанымды есіме түсірдім. Мен таптым, оны визитка. Және де оны мен тексеру үшін шешім қабылдады, нақты ма жеткізумен айналысады, автоматтар үшін фармацевтика саласын. Ол үшін мен оның компаниясының сайтын таптым, ондағы ақпаратты мұқият зерттедім. Маған сайттың заманауы болғаны ұнады. Жабдықтың жұмысы туралы бейнероликтер ұсынылды. Байланыс үшін көптеген байланыстар жасалды. Мен сайттың 2009 жылдан бері бар екенін байқадым. Компания жабдықтарды жеткізу нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеп келеді, және бұл табысты деп айтуға негіз береді. Мен менеджерге қоңырау шалдым. Ол мені есіме түсіргенін және тағы да естуге қуанышты екенін айтты. Мен ұнтақты вакуумды тасымалдауға арналған автоматты жабдықты іздетінімді айттым, және қалаған машинаның сипаттамаларын атадым. Ол клиенттер арасында танымал және өндірісте тексерілген машинаның нұсқасын ұсынды. Мен оны қарастыруға келістім. Менеджер маған паспортты, жабдықты пайдалану жөніндегі нұсқаулықты электронды поштаға жіберді. Сонда бақ, ол данын жеткізу процедурасын жүзеге асыруды ұсынды. Жабдықтың ұсынылған нұсқасы маған ұнады, мен оны басшылықпен үлестірдім. Бір аптадан кейін біз жеткізу туралы келісім жасадық. Ұнтақты вакуумды тасымалдауға арналған автоматты жабдық. Келісім шарт жасалғаннан кейін 30 күн өткен соң менеджер маған қоңырау шалып, жабдық дайын екенін және бір аптадан кейін оны жеткізуді жүзеге асыратынын айтты. Жіберер алдында маман вакуумдық конвейердің жұмысын көре алатын бейнені жіберді. Вакуумдық транспортер жеткізілетін ұнтақ деңгейін автоматты бақылаумен жабдықталған. Ұнтақ деңгейі ұнтақ беретін құрылғының шанағына қарағанда жоғары болған кезде, вакуумдық толтырғыш толтыруды тоқтатады. Бірақ ұнтақ деңгейі төмен болған кезде вакуумдық толтырғыш автоматты түрде жұмыс істей бастады. Көлік шартқа сәйкес 30 күннен кейін жеткізілді. Жабдық, мен қалағанда, қарапарым және ыңғайлы басқару элементтерімен ықшам болды.
нұсқаулық және мен, соның ішінде, ұнтақты вакуумды тасымалдауға арналған автоматты жабдықтың ұсынылған нұсқасы болып қала берді. Мен жабдықты жеткізу үшін дұрыс маман таңдағанымды түсіндім. Өз ісін білетін кәсіпқоймен қарым-қатынас жасау өте жақсы болды. Тәжірибе көрсеткенде, сен өз күшіне қаншалықты сенімді болсаң да, маманың кеңесі қойылған міндетті шешуді жеделдетеді. Және өзіне пайдалы жұмсауға болатын уақытты босатады.